42 yılın başından aralastım soğuzka. Kolaysız da jağdayğa kezdesip kaldım. Kolga da tüsip kaldım. Ondan kaşık da çıktım. Benim mamandığım jalpı razvedka oldu. Razvedka barsa gelmez. Bildiru, örtü, stoka kelu. Sol siyaqtı kolaysız jağdaylarda boldum ben. Ötken ağılda sportsmen boldum ben. Ал енді қазір мынау ардагерлерден санаулы ғана адам қалды. Санаулы ғана адам қалды. Сондықтан болар мына құрметті соңғы кездерде көбейін кіріп бара жатыр. Бұған өте ризамыз. Әсіресе мынау аудан басшыларына былтырғы, биылғы, оның бұрынғы жылдарда жинап алып, құттықтау сөздер айтып, көтермелеп, көп жасаңдар дегеннің өзі бізге жетерлік. Bizge dünyanın kereği yok. Vağında aytkan biz. Yelge aman esen barıp, üç gün ömür sürüp ölsek, arman olmasın de. Halendi kadir, jağdayımız jaman emes. Pensiyamız köterünkü. Onun üstüne ülgöt alıp atırmız. Keşe kurortka degen akşa tağı alıp atırmız. Jağdayımız jaksa. Mın endi men salıstırıp aytıp oturmın. Jağı 4000 alıp, şiqildap oturgan men salıstırganda bizim jağdayımız elde gayda jaksa. Қалған жағдайды өзіміз жасап алуға тиіспіз. Агро тегейік, мал бағайық, естің алдын шұқылап, диқаншылық жасайық. Ал енді қазір мынау ардагерлер азырақ қалды. Тату тәтті өмір сүрейік, бәріміз жаңа құрғандық болайық. Мына құрғы деген бәле соңғы кезде аяқ алып кетті. Бұның өзі тоқшылықтан ба, әлде бұзықтықтан ба? Осы аяқ алып жастарды уландырып бара жатыр. Kolaysız jağdaylarga ketip bara jatırmız. Avdan başçılarda jumıs istediğimizi koyduk. Kezek kezek kelip. Osı jağdaydı kariyalar eskeriñdir. Mına keyingi urpaqtı ulandırmañdır. Bärimiz ağayın kız berip kız alıp jep jat bolıp jatırmız. Al endi bölünip alıp qalay menin sunaqtardan on şaqtı quda jep jatım bar. Solarmen jawlaşmam kerek pi? Mına sizlerge jastar keyip oturgan jastar onday bäleni tıñlamañdır. Bәріміз бір ауылдың адамы, бір ауданның, бір облыстың адамы болып күнге шейін. Таласатын ештеңе жоқ. Ал енді менің айтайын дегенім, ардагерлер, аман есен болыңдар, сау саламат болыңдар. Қалған азғантай уақытымызды енді 3-4 жылдан кейін қалса, қалар бір 3-4 тура жоқ болмаса, бәрі тынады ғой. Бірақ артымыздан кейінгі самопалдар да еріп келе жатыр ғой, олар енді ішіне құралақан қалдырмас. Ауданға ербек болатын шығар оларда. Бірақ сол самопал ағайындар бізге тиіштік беріңдер. Біз тиіштікпен өлетін болайық. Сыртымыздан өсек айтып, қолайсыз жағдайға апарып жүрмеңдер. Енді бұл жағдайды аудан әкімшілігі біледі жақсы. Жақсы біледі. Ибрагимов өте жақсы біледі. Осы жағдай. Енді жеке төбелесуге бармаса қойыңдар, ұят болады. Кейінгі балдарға қайтып ондайды айтатын адамдарға қайтарып тастап түсіндіріңдер. Тиіштік болсын да. Ал енді бәріміз аман болайық, сау саламат болайық. Тату тәтті өмір сүрейік. Әркім өзінің есігінің алдында өсек аяңмен жұмыс болмай, үйіндегі балаларыңды әрқайсын тәрбиелеп, әсіресе қазір мына заманның өзгеруіне байланысты. Кешегі уақытта институтты өтірік шынды ақшамен бітіріп пап қолтықтаса қызмет алатын заман еді. Қазір ол кетті. Дипломың болғанменен талантың болмаса қой бағуға да жарамай қаласың. Мына кейбір совхозда главный агроном, главный зоотехниктер бағып жүрген сиырларын қарапайым адам тартып алып қойғанды көріп жүрміз. Ананың дипломы түк қатыспай қалды. Сондықтан балаларды диқаншылыққа, шаруашылыққа үйрету керек. Менің үйде 3-4 балдар бар. Шетінен диқан бол. Біздің ермегіміз диқаншылық, мал бағу. Ойдағырда күн көру керек, алақан жайып көрінгенге жаңа аудан не береді, әкім не береді, ауыл совет не береді деген әңгіме жұрттан дәметкенің екі көзі шығады деген осы. Ермек қылыңдар осындай жұмысты бала тәрбиелеуді, ұрушылдықты кесу керек бұрында. Ал енді бәріміз аман болайық, сау саламат, тағы келесі жылы осындай кездесуге. Рахмет. Рахмет. Ал енді халқымыз бекер айтпаған жастан тілек, қарттан бата деп. Міне, отан отбасынан басталады дейді. Сәкен, сөкен, осы
балаларды еңбек пен қауылы жөнді жақсы әңгім айтты. Бұл кісілердің көпшілігі соғыстың зардабынан бір жақ қарттық, мына жаққа онша дұрыс естіліп жатқан жоқ, бірақ алда отырған қариялар, сіздер де ойланыңыздар, бір жас өспірім шәкірт мынандай сұрақ қойыпты: біз тек қана Әлия Молдағұлованы, Мәншүк Мәметованы білеміз дейді соғыс жылдарында. Сіздердің қастарыңызда ерлік жасап жүрген, сіздерге көмек берген медицина саласының, әйтеуір соғысқа қатысқан қазақтың қыздары немесе басқа да қыз келіншектер болды ма? Осы жөнде естеліктер айтсаңыз, біз қуана-қуана қабылдар едік депті. Иә, сіздер де алдыңғы қатарда қастарыңызда қару алып соғысты немесе мерген болды ма? Әйтеуір осындай бір сұрақ түсіп тұр. Ойларыңыз болса, білгендеріңіз болса, естерінде айтуларыңызға болады. Ал енді міне қазір сіздерге тағы да бір сұраққа ойланып отыра беріңіздер. Керемет әнші шоу.